Сәлем, достар! Сіздермен бүгін Бека. Бүгін Roblox ойындағы клон ойын ойнайтын боламыз. Клон, клон деп қарап тұр бізге. Оно дейтін фильмдегідей, бұл клон бізді жүгіретін болады, қуып, өзінің түрмесіне қамап тастайды. Сондықтан да мына клонның түріне қараңыздаршы. Қорқынышты уже, ема. Мынандай клонмен қалай қашпаймыз? Бірге ойнайтын боламыз. Ал қараңғы жерде кім бар бізде? Нинита дейтін қасымда осындай бір қыз бар екен. Бірге көмектесетін болады. Уфу, түрін қарашы, мынаны қарашы. Ема, түрін қарашы, жеп шайнайын деп тұр ғой мені, шайнап қояйын деп тұр. Неге олай деп тұр? Кеттік, мына жақта не бар? Купи это золото дейді. Жоқ, сатып алмаймыз ештеңе. Қайда түсіп кеттік біз? Мына жаққа келдік па, не біздер? А, жүгір, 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 жүгір дейді. Джетпак. Ема, канони шығайды, бірдеңе шығайын деп тұр ғой. Жоқ, ештеңе жоқ па, не? Мә, мен қорқып жатсам уже. Қорқып, қорқып үйреніп қалғанмын мен, достар. Міне, кеттік. Мына жерде нелер шығып кетті? Не бар? Мынау не? Бұл сундук. Сундук, не бар ішінде? Короче, ештеңе жоқ па, не? Бермей ма, не бізге? Ал кеттік, өтейік. Мына жақта самый рассказываемый кокимор морф. Не, монстр бар сияқты мына жерде да, достар. Үлкен, үлкен монстр бар. Мынау не, қасымдағы досым сияқты ғой. Бірге аралайтын сияқтымыз. Ема, морфи дейтін мынау ма? Ема, үлкен ғой мынау түрі дейтін. Достар, мына түнде қорықпаңыздаршы. Ема, мынау деген түрі деген, ема, айта алмадым. Түрі деген жеп қояйын деп тұр ғой сені қазір, шайнап қояйын деп тұр ғой, шайнап қояйын деп тұр. Кеттік, қорықпаймыз, қорықпаймыз. Кет, менің артымнан еріп кетсіңдер ма, не? Мен бірінші орында сияқтымын ғой да, короче. Мынау не, бас деп тұр мынаны? А, құтқардым уж. Сендер баспай жатсыңдар, мен басып жатырмын уж. Сендер сияқты қорқақ емеспін мен да. Кеттік, мына жақта не бар? Милый дейді. Ойбай, мынау керек емес, жүре қойшы, жүре қойшы. Ема, лава. Мынаны қалай құтыламыз? А, мынау көтеріледі, короче. А, міне, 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 әдемі. Осылай, осылай, тек баспалдақ сияқты ғой. А, мынаны ал дейді. Және көтерілуге бірақ шанс жоқ, керек емес дейді. Кеттік, мына жаққа барайық. Мына жақта бізді жоғары көтереді. Және не бар? Мына жақта да тоже бір сундуктар бар сияқты. Ема, нән ауызды көз ғой мынау, айналдырады, короче. Аны алайық. Алып алдық. Сундук бар мына жақта, алып алайық па? Жоқ, ештеңе берген жоқ қой бізге. А, берді ма? Берген сияқты, 48 бірдеңе беріпті. О, қасымызда қыз жүр. Короче, кеттік. Мынау басыңды айналдырады ғой, короче. Ема, мынау не, не істейді? А, о, мынандай ма? Күшті ғой мынау деген, әдемі. Е, аралаймыз. Секірдік. Және а, мана жерге бір түстік па, не? Уже қорқынышты ештеңе жоқ па, не біздерге? А, ракета. Ема, мынау қорықпайсың ғой мынадан уже. Қорқынышты дей ма, не мынаны? А, мына жаққа түсіп кеттік уже. Не, не, нелері бар екен, ойнайтын алаңдары. Мынау қорқынышты да тұр, қараңдаршы, достар. Не істейміз? Мына жақта не бар? Біздерге ашатын бірдеңе бар ма? Ашайық, ашайық, біздерге де керек. Мына бермей тұр. Попкорн. Өзі цирктердің айналасында жүреді ғой осылай. Ужас, мыналар қорқынышты деп айтады ғой сонда. Осылар ғой түсіңе келетін. Міне, ема, мына жерде мынау горка бар, сырғанайсың, короче. Ограничение. Ана қыз қайда кетіп қалды, біздің қасымызда жүрген? А, мына жаққа секіресің, қайтадан барасың да. Жоқ, а, мынаған мін дейді. Падение. Жоқ, ол секіріп кетіп жүр ғой. Міне, осылай сияқты секірмейміз ба? Новый бірдеңе, короче. Жоқ, сырғанамаймыз, достар. Зырғанауға болмайды. Мына жақта, короче, бірдеңе бар деп тұр. А, секір дейді. Кеттік. Секіреміз. И, үлгермеші, үлгерші, үлгерші, анау ұшып бара жатыр ғой уже. Клон түрін қараңдаршы. Ема, қорқынышты да. Қолында балтасы бар ғой. Ю, мынау адамды өлтірейін деп тұр ма не? Болмайды, болмайды, болмайды. Бармаңдар, бармаңдар. Артымыздан ереміз, кеттік. А, міне келе жатырмыз. Тағы да не бар? Мынау ал дейді. Уже сен алып қойдың ба? Мен алайын ба? Алайыншы. Кеттік. Мынау не, ограничение бірдеңе дейді. Екеуміз қорықпай жүрміз ғой. Ё-моё, кімсің сен? Атың кім? Айтшы маған. Бірге не істейік? Нажмите нравится дейді. Бірдеңені бас дейді. Е, мама, қорқынышты ғой вообще. Сені жеймін. Сен қайдасың деп келатыр. Мен жемейсің. Мен сенің сияқтыларды қазір сазайын таяндырамын. Міне, бұтың арасына өтіп кеттік. Біз қорықпаймыз ешкімнен. Кеттік, міне досым бар. А, так, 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 Бека деген досым. Екеуміз Бекамыз, Бекалардай. О, мына жерде купить дейді. Жоқ, алмаймыз. Секіру керек. Мынау басымызды айналдырып жатқан сияқты уже, достар. Басымды айналдырып жатыр мынау. Болмайды, болмайды. Ема, қап-қараңғы жерге түсіп кеттік. Қап-қараңғы өтіп кеттік мына жерден. Міне, секірдік, секірдік, секірдік. Күшті, күшті келатыр, зырғанап келатырмыз, түсіп келатырмыз. Не бар? Жоқ, төменде не бар екен? Ана қыз қайда? Кетіп қалды ма? Жеп қойған сияқты оны, достар. Да, уже жеп қойған сияқты менің ойымша. Ема, секіріп батырмын, секіріп батырмын. Жоқ, мынау қайтадан мені түсірді ғой мына жаққа. Мен өліп қалған сияқтымын, походу, қайтадан ойнатқызып жатыр. А жоқ, қызды жемеген сияқты. А жоқ, ол жігіт те өліп қалды, Бека да өліп қалыпты. Ё-моё, Бека. Жоқ, а, көкке түспеу керек сияқты менің ойымша. Көкке түспеу керек ау деймін осы. Көкке тисең, өлмейсің сонда. Көкке тимеу керексің ғой. Мен түсіндім ғой, бірден түсінесің ғой. Ема, мына жақта біреу жүр. Томми, Томми, не істеп жүрсің сен? Томми, үйге бармайсың ба? Сен вообще біздің қасымызда жүрме. Мынау қайда? Жоқ, мыналар кіріп кетті, ема. Қалай кіріп кеттіңдер, достар? Тауып алғансың ғой уже, достар. Не бар, не бар, біздерді алып жатырық, бәрін алып жатырық. Алтын, алтын. Міне, Бека, Бека, давай, күт. Бека, күт мені. Міне, ашамыз. Екеуміз бірге барайықшы, Бека. Ема. Екеуміз бірге жүрсек қорықпаймыз любой нәрседен. Кеттік. Ема, анау балта ұстап тұр ғой. Не қарайсың? Же, не сен жегің келіп тұр дейтін бар ғой, білесіңдер ма? Сол сияқты ғой. Йо, түрін-ай. Түрін-ай, қорқынышты екен өзінің түрін-ай. А, так, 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 мына жаққа кетеміз. Өттік. Секірсейші, секірсейші. Секір, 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 өтіп кеттік. Ема, лава ғой мынау. Лава. А, басасың мынаны. Мынаның бәрі құлайды ғой, короче. Ема, өліп қалдым міне мен. Өліп қалдым да уже. А, жоқ, қайтадан бастайтын сияқтымын мен уже. Кеттік. Лава, лавадан секіріп кеттік. Ема, Лоди, Лерф, Морфи дейді. Морф. Морф дейтін, короче, мынау үлкен түрлері, бауырластары ғой, ағайындар. Мыналарды ұру керексің да уже. Сен бірге жүреді, көрдің бе? Екеуміз бірге жүрсек, любойны айырамыз. Айттым ғой саған. Ема, шар тұр ғой, мынау шар не істейді? Шар деген ұстап жүреді ғой, білесіңдер ма, достар, сол сияқты ғой. Шарды ұстайды да, бұл алып кетеді любой баланы, көңіліңнен қорқады. Сондықтан да кеттік. Мына жақта не бар? Өтіп кетеміз. Бірден жерге секіретін сияқтымыз да. Жерге секіріп кеттік. Ё-моё, түрін қарашы, түрін қарашы. Жеп қоймасыншы мынау, жеп қоймасын бізді. Келатыр, келатыр, мынаны уже. Секіреміз, мінеміз, міндік, міне, ема. Қорқыныштысын-ай мына түрін-ай. О, мына жаққа секіріп кеттік қой уже.